Жаханнан бірер ақпар. Перуде су тасқыны салдарынан денге безгегі таралып жатыр. Елде осы вирусты жұқтырған 80 адам тіркеліпті. Бұдан өзге тұрғындар арасында зика мен чикунгуаньяға шалдыққандар да кездеседі. Осыған байланысты елде төтенше жағдай жарияланып, халықты медициналық сақтандыру шаралары күшейтілген. Дәрігерлердің сөзінше, денге безгегінің өршуіне тасқыннан кейінгі лас су мен топырақ себеп болған. Ал жергілікті билік тұрғындарға 170 тонна таза су жеткізіп, 3000-дай әскери қызметкер табиғи апаттың өзімен күресіп жатыр. Айта кетейік, Перудегі алапат су тасқынынан 25 адам қаза тауып, 250 мыңға зардап шекті.